Ассалаумалейкум, құрметті достар. Мінекей ақ түйенің қарны жарылған күн десек болады. ChicagoKZ YouTube каналында ең бірінші бұлтты есептеулерден сабақтар сериясы басталды. Менің атым Аслан Усаев. Мен өзімді таныстырып өтетін болсам, бүгінгі таңда ең қиын, ең сыйлы CloudComputing әлеміндегі 5 сертификат бар. Мен сол 5 сертификаттың иегері болып табыламын. Бұндай инженерлер дүниежүзі бойынша 2-ақ жүз екен. Аллаға шүкір, мен солардың бірі болып табыламын. Өздеріңіз ең үстінде көріп тұрған, мысалы, Solution Architect Professional мен DevOps Engineer Professional, ол ең қиын сертификаттар болып табылады. Кейбір ұзақтығы 3 сағат, кейбір сұрақтарының ұзақтығы соншалықты тек қана оқып бітірудің өзі қиын болады. Мені IT әлемінде, соның ішінде CloudComputing саласында мені Cloud Ninja лақабатымен таниды. Яғни мен кез келген конференцияға, не IT-дағы жиналыстарға барсам, барлығы бірден мені Аслан емес, сен Cloud Ninja емессің бе деп танып амандасып жатады. Мен өзім дүниежүзіндегі ең үлкен 4 компанияның бірі болып табылатын Deloitte компаниясында жұмыс істеймін. Сіздер тамашалап отырған сурет бұл 2018 жылғы дүниежүзіндегі ең үлкен бұлтты есептеулерге байланысты болатын конференция AWS re:Invent'те түскен суретіміз. Ортасындағы біздің компанияның ең үлкен бастығы, яғни Chief Executive Officer дейді. Ал қалғандары осы Deloitte компаниясына жұмыс істейтін және бүкіл 5 AWS сертификаты бар инженерлеріміз. Бұл инженерлер дүниежүзінен келіп жиналдық. Ирландия, Австралия, Жаңа Зеландия, Индия, Америкадан. Яғни мен біздің компанияда 20 инженердің бірі, ал дүниежүзі бойынша 200 бүкіл 5 AWS сертификаты бар инженерлердің бірі болып табыламын. Мен осы Fortune 200 деген, яғни үздік 200 компаниядан бастап, үлкен төрттіктің әртүрлі ең соңғы технологияларды қолданып жатқан проекттерінде қатыстым. Және құр қатысып қана қоймай, мен деген өзіміздің компаниядағы ең үздік инженерлердің бірі болып табылдым. 2018-2019 жылғы жұмыс жылында. Ал енді менің CloudComputing'тан сабақ беру тәжірибеме тоқталатын болсақ, мен осыған дейін американдықтарға құр ағылшын тілінен ғана бердім. Мысалы, сол жағында тұрған жігіт қазір Accenture'де жұмыс істеп жатыр. Ал қазақ тілінде мен әлі сабақ беріп көрмедім, бірақ ешқандай қиындық туғызады деп ойламаймын. Бұл ақпараттың барлығын мен бөліскенім себебі, бұл мақтану мақсатында емес, жай ғана сіздерге түсіндірейін дегенім. Мен деген кеше ғана бір нәрсені үйреніп алып, бүгін сіздерге үйретейін деп жатқан интернеттегі блогер емеспін. Яғни менің кәдімгі өмірден тәжірибем көп, үздік инженерлердің бірі екенімді айтайын дегем. Ал енді біз CloudComputing'қа кіріспеміз бастасақ, дүниежүзі бойынша CloudComputing әлемінде ең үлкен 3 алпауытты компания бар. Ол AWS, Amazon Web Services деген 3 сөздің бас әріптерінен құралған компания. Екінші орында Microsoft Azure, үшінші орында Google Cloud Platform. Бұл өте жаңа технологиялар болып табылады, бұлтты есептеулер. Мысалы, 2015 жылға қарайтын болсақ, Gartner компаниясы әртүрлі статистикалар жасайтын. Олардың Magic Quadrant деген статистикалары шығып тұрады. 2015 жылда қарасақ, Amazon Web Services бүкіл бұлтты есептеулер әлемінің 90% алып отыр екен. Ал Microsoft Azure соның қалған 5%, ал қалған 5% осы Google Cloud, CenturyLink, Rackspace және басқа да компаниялардың арасында бөлінген екен. Енді 2016-ға келетін болсақ, 2016-да Amazon Web Services көріп отырсыздар, әлі алдыда Microsoft Azure жақындап келе жатыр, ал Google Cloud жаңағы топтан бөлініп, өзі бөлек шықты. Яғни қазіргі таңда осы 3 компания ең үздік компаниялар болып табылады.
Ал 2020 жылға болжау бойынша Amazon Web Services әлі де алды, ол 52% алып отыр маркеттің, Microsoft Azure 21% алады деген болжап отыр, ал Google Cloud 18%. Ал осы AWS-ті оқып алып, біз қандай жалақыға үміттенсек болады деген сұраққа жауап беру үшін мен headhunter.ru-ға кіріп, ең бірінші көзге түскен DevOps инженерді суретке түсіріп алдым. Қарап отырсаңыздар, мұнда не дейді? AWS дейді: улучшение существующей инфраструктуры, включая масштабирование и отказоустойчивость, мониторинг системы, анализ быстродействия и тонкая настройка, администрирование AWS. Міне, бұның барлығы айтып отырғандардың барлығы өте оңай, оны оқу барысында байқайсыздар. Бірақ бұның жалақысына қарасаңыздар 220 мың рубль екен, 150-ден. Мен оны қазақстандық теңгеге аударған кезде ол 1.318.750. Яғни бұл жалақыға жету өте оңай және тез. Бұны қайтадан айтам, оны оқу барысында көздеріңізді жеткізесіздер. Осымен біздің бұлттық есептеулерге деген Кiрiспе сабағымызды аяқтай отырып, мен сіздерге қош келдіңіздер деп айтқым келеді. Қош келдіңіздер әлемдік үздік технологиялар әлеміне. Бұл сабақтар сериясы сіздерге жай ғана жаңа технологияларды үйретіп қоймай, келешекте сіздердің қаржылық тәуелсіздіктеріңізге үлкен себепші болатынына мен кәміл сенемін. Себебі өздеріңіз көргендей, бұл салада жұмыс істеген мамандардың жалақысы қаншалықты үлкен екенін, немесе осы IT саласының айналасында сіздер өздеріңіз бизнес құрсаңыздар, ол одан да сіздерге көп пайда алып келеді. Ал енді келесі сабақта кездескенше қош сау болыңыздар.